Достар, сіздермен бірге мен Бекболат Шаншаров, және де бұл мен екінші арнамда жаңа видео, және серверде мен бүгінгі видеода детектив режим ойнайтын боламын серверде. Ал кеттік. Айтпақшыдай, осы каналды 100 подписчикке жетуге көмектесуіңізді сұраймын. Ал біз бастаймыз. Ал достар, кеттік, мына серверді таңдаймыз. Бұл жақта 24 адам ғана кіруге рұқсат екен. Және де бұл жақта детектив ойын болғандықтан, адамдар, 24 адамның бесеуі ма, біреуі ма, яғни қылмыскер болады, ал қалғандары болса не істеп сол қылмысын анықтау керек. Ал қазір ойын бастау керек. Опа, менде детектив несі болды. Енді біздің мақсатымыз маньяктарды табу. Яғни былайша айтқанда қылмыскерді іздеп табу. Тау, екі, бір. Бізде наблюдение болады. Не тексеріп қарап, бүкіл тексеріп қараймыз да. И сөйтіп не істейміз, яғни сөйтіп қылмыскерді ұстайтын боламыз. Достар, айтпақшыдай, мен қаққа жауап кетті десеңіздер, мен Бекболат НКП атты арнасын не істеп жүрдім. Жаңағыны бір қуады ма? Е. Жарайды. Біз қолымызға садағымыз. Так, уже біреу табылды. Так. Мынау емес екен. Сонда так, бізде бір қылмыстық іс анықталды. Так, тез өтіп кетейік мына жаққа. Уже тағы да қылмыстық іс анықтады. Осы жолы Хакибаги атты адам қатты жарақаттанып, еш. Ана, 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 кетті, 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 ана. Ура, біз ұттық. Бағанадан бері мына қылмыскер болып жүрді. И біз соны әрең дегенде ұстадық. Енді тағы да бірнеше жылға кетіп қаламыз. И сөйтіп тағы да ойнап көрейік, кеттік. Так, енді біраз адамды да тауып алайық. Ой, тауып алайық деппін ғой. Қазір біраз адам кіреді. Соны күтіп жатырық. Так, 16 адам. Айтпақшы да, достар, мен деген қазақ НКП-шілердің біріне айналдым десем де болады. Так. Қазір екі ақ адам кірсе ойынды бастайды екенбіз. Всё, екі адам кірді. Біз енді қарапайым адамға айналдық. Енді біздің мақсатымыз тірі қалу болады. Иә. Және арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Достар, мен деген ловушкаға, яғни қақпанға түсіп қалдым. Мен мына шұңқырға түсіп қалған болатынмын, міне. Осы шұңқырға түстім. Так, біраздан кейін Ойын аяқталуы да мүмкін. Бірақ та бағанағысы қылмыскер болды деуге де болады, себебі ол мына нені қақпаны да істетті. И біз сөйтіп мына жақтан түстік. И мен сразу мына жаққа түстім да и құлап есіп қалдым. Жарайды. Так, мына жақта қылмыскер ұстай алмай жатыр. Көрініп тұр. Иә, айтпақшы да, қылмыскер бізде бірнеше болуы мүмкін. Так, люк ашып жауып отыр что-то. Бір түрі болып отыр. Біз айтпақшы елес болып мынандай нелерді көре аламыз, мына текстураларды. Еще біз андай ойыншыларды да не істеп жатқанын анықтаймыз. Телепорт арқылы любой адамға телепортация етуге болады екен. Мынау қылмыскер болды, мынау қарадағы. Мына нені істеу үшін не керек екен ғой, алтын керек екен ғой. Так, 3 ақ адам қалыпты. Қазір сол не істейтін боламыз қазір. Ал достар, 2-10 минут қапты. Қазір тезірек. Так, достар, қылмыскерлер қазір ұтып кетті. Біз тағы да ойнап көретін боламыз. Айтпақшы, арна жазып кетіңіздер. Так, кеттік. Все, бір-ақ адам кірсе ғана болыпты. Так. Біз қайттан адам болдық. Яғни, былайша айтқанда қарапайым тұрғын болдық. Енді біздің мақсатымыз жерде жатқан алтындарды алып, и сол жақтағы қолдан келгенше заттарды ма біреулер алу керек. И біздің мақсатымыз сол қылмыскерден тірі қалу керек. Енді біз адам көп жақтарда жүруіміз қажет, себебі қылмыскерлер адам көп жақтарға барамайды. И былай өтеміз. Әзірге ешкім істеп жатқан жоқ. Осы ақырғы ойын болады. Ура, аттық. Ал достар, ойын яғни ұнаған болса, онда лайк бас, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Және де мен Бекболат НКП деген арнама да тіркеліп кетіңіздер. Ал осымен видеомыз аяқталады. Сіздермен болған мен Бекболат Шаншаров. Ал қош сау болыңыздар.